Түркияның Мардин провинциясы Медиат ауданында болған ланкестік шабуылды Күрдістан жұмысшы партиясының содырлары ұйымдастырды. Түрік елінің үкімет жетекшісі Бинали Йылдырым журналистерге берген сұхбатында осылай деп мәлімдеді. Естеріңізге саламыз, бүгін жергілікті уақытпен 11:00-де Медиат аудандық полиция бөлімшесіне жақын маңда жарылғыш зат тиелген көлік жарылды. Оның салдарынан соңғы ақпарат бойынша 3 кісі жер жастанып, 30-дан астамы жарақат алды. Қаза тапқандардың бірі полиция қызметкері, екеуі бейбіт тұрғын. Медиатта жарылғыш затты қолданып ланкестер шабуыл ұйымдастырды. Бөлімше алдына қойылған тосқауылға қарамастан жарылғыштың жойқын күшінен 30-ға жуық кісі жарақат алды. Және бір полиция мен екі бейбіт тұрғынымыздан айырылып қалдық. Бұл қанды оқиға Күрдістан жұмысшы партиясының содырларының қолымен жасалды. Қазір отандастарымыздың қауіпсіздігін сақтау үшін құзырлы органдар барын салуда.